المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. تقال العثار العظام به ويعود الهوى ككبش ذبيح بذكر. Пайғамбарымыз алейхиссалату вассалам ең қайырлы буын менің кезімде, кейін оларға ергендер және оларға ергендер. Алғашқы 300 жыл, бұдан кейін қарны семіздердің заманы келеді деген. Артық тамақтану. Кәпірлер 7 ішек асқазаны әбден тойғанша ішіп жейді, ал мүмін бір ішегін ғана тойдырады. Адам баласына белін көтеруге бірнеше үзім ас жеткілікті. Сондықтан жаттығу керек. Спортпен айналысқан кезде сіздің денеңізден эндорфин бөлінеді. Сізді жалқаулықтан тұрғызатын химикат. Спорт сіздің көңіл күйіңізді көтереді және ұйқыңызды жақсартады. Мұхаммед алейхиссалату вассалам былай деген: күшті мұсылман жақсырақ және Алла оны көбірек жақсы көреді. Менің айтып тұрғаным физикалық күштілік. Күшті мұсылман әлсіз мұсылманнан жақсы және Аллаға сүйікті. Әрине екеуі де жақсы адам. Десе де, күшті мұсылманның анасына, әйеліне, баласына біреу тиіспекші болса, ол отбасын өзі қорғай алады. Ол жігіттер мүмкін келісеміз деп дірілдеп қорқып тұрмайды. Күшті мұсылман жұмысына барып, мешітте намазын оқып және садақа береді. Ал әлсіз болса, дым істей алмайды, не өзін, не отбасын қорғай алмайды. Қоғамға ауыр жүк болып жүреді. Алла айтады: Яхия, кітапты ал және дініңде күшті бол, мықты бол. Білмейтін адамдар келіп, саналы түрде университетте, қоғамда бізге қысым жасайды. Мұсылмандарды газетте, медиа ақпаратта қорқынышты қылып көрсетеді. Мұсылмандар мықты болуы дегенім, олар білімсіз, экстремал болсын деп тұрған жоқпын. Менің айтайын дегенім, тілмен батыр болғанша білектеріңізді күшейтіңіздер. Себебі сіз отбасыңыздың қорғаны болу керексіз. Бауырлар, барлығыңыз спортпен айналысыңыздар, мықты болыңыздар. Құрметті көрермен, осы видеомыз сізге ұнаса, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Және де назарыңызға алдыңғы видеоны ұсынамыз.